Индонезияға саяхаттаушылардың саны жылдан жылға артып келеді. Соңғы есеп бойынша наурыз айында Грузияға әлемнің әр түкпірінен 200 мыңнан аса турист келген. Оның басым көпшілігі Армения мен Ресей елінен. Ал топ 15 елге Үндістан, Түркия, Польша, Филиппин елдері кіреді екен. Соңғы деректерге сүйенетін болсақ, биыл келушілер саны 4 есеге артқан. Грузия халқының қонақ жайлылығы мен көркем табиғаты елдің туристік тартымдылығына жағдай жасап отыр. Оның үстіне карантиндік шектеулердің көптігі мен бағаның қымбаттауына байланысты көп ел туристерін жоғалтып жатқанда Грузия шекарасын ашып қолайлы шарттар ұсынды. Туризм грузиндер үшін аграрлық сектормен қатар тұрған басым бағыт. Туристерге нақты не қызық соны жасауға тырысамыз. Бізде экотуризм де бар. Оған күзетілетін қорғалған 4 аймақ кіреді. Теңіз туризмімен қатар майс іскерлік туризмі де бар. Өте бай тағам өнімдері, ерекше шараптарда бізде. Және ең бастысы теңіз бен таудың үйлесімділігі. Міне осы дүниелер туристерді өзіне тартады. Сіз бульвар бойымен серуендей аласыз, қаласаңыз тауға шығуға мүмкіндік бар. Грузиядан саяхатшылар көңілі қалағанның бәрін табалады. Ел астанасы Тбилисиге, әйгілі Боржоми артезиан суларымен аты шыққан Боржоми қаласына келушілер көп. Қара теңіз жағасындағы Батумиде де туристер үшін көрнекі орындар жетерлік. Мысалы, 55 метрден тамашылайтын дөңгелек әткеншек, грузин әліппесінің мұнарасы, Батуми ботаникалық саябағы қалаға көрік беріп тұр. Тарих қатпарларынан сыр шертетін тау үңгірлері, сан ғасырлық естеліктері бар шіркеулер мен тұрғын үйлер таңғалдырмай қоймайды. Ал Гүржінің бал татыған шарабы брендке айналғалы қашан. Грузияға жолыңыз түссе, Поти, Зугдиди қалаларын айналып өтпегейсіз. Грузияның теңіз қақпасы деп аталып кеткен Поти қаласында әйгілі Поти шамшырағы бар. Ол жерден қара теңіз бен қаланы құс қанаты талатын биіктіктен тамашалауға болады. Ал әйгілі Дадиани қамалы орналасқан Зугдиди қаласының атмосферасы ерекше. Шағын мекен болғанымен туристік әлеуеті жоғары. Статистикаға сүйенсек, былтыр 67 мыңға жуық отандасымыз Сакартвело елінің қонағы болған. 2021 жылы Кутаиси халықаралық аэропорты Қазақстанның әр қаласынан бірінші рейс қабылдай бастады. Аэропорт Батуми мен Тбилиси қаласының ортасында орналасқан. Бұл жерде өте керемет, ерекше турлар ұйымдастыруға болады. Мысалы, жағажай экскурсиялары, белсенді демалыстар, атпен серуендеу, үңгірлерге бару, тіпті тауға шығуға болады. Жоспар бойынша мамыр айында Батуми қаласының аэропорты да қазақстандық туристерді қабылдай бастайды. Бұл жолы туристерге Грузияның 5 қаласын таныстырып көрсетеміз. Жергілікті халық та шетелдік қонақтарды қабылдауға бейімделіп алған. Көшеде сусын сатқан сатушысынан бастап, көлік жүргізушісіне дейін құрақ ұшып тұрады. Гоча отелі 20 жылдан астам уақытын туристерге қызмет көрсетуге арнапты. Тіпті кейбірімен достасып кеткен. Ең алғаш күтіп алған туристерім әлесінде Филиппиннен келген еді. Әлі күнге дейін хат алмасып тұрамыз. Елімізге көбіне қазақтар мен поляктар келеді. Қазақтар өзіміз сияқты өте қонақжай халық. Келген туристеріме үнемі Грузиядағы Аджария, Зугдиди, Самигрела, Суалети, Кахети сияқты демалатын жерлерді ұсынамын. Бәрінің өзіне тән сұлулығы бар. Әлемде қауіпсіздігі жағынан алдыңғы ондыққа енетін елдің бірі осы Грузия. Яғни туристердің алаңсыз, қорықпай саяхаттауына жағдай жасалған. Сондықтан осы маусымда да қазақ ертегілерінде жиі айтылатын қап тауы Қазбекті көзбен көріп, Қара теңіздің айдынына шомылып қайтуды ұмытпаңыз.